Өнерде он саусағынан өнер тамған шеберлер жетерлік. Айталық Петропавл тұрғыны Оксана Абанина өз шеберханасында суреттерді заманауи графикалық планшетке орындап, оны қағазға басып картиналар жасайды. Қылқалам шебері сурет және кескіндеме өнерін компьютерде орындауды осыдан 7 жыл бұрын қолға алған. Оксана Абанина сурет салумен бала күннен айналысады. Ол сурет және кескіндеме өнерін қазіргі заманға лайықтап, графикалық планшетте орындау тәсілін меңгерген. Қылғалам шеберінің айтуынша, бұл әдіспен сурет салу оның арманы болған көрінеді. Енді міне шебер сол арманына қол жеткізіп, көздің жауынарлық түрлі туындыларды дүниеге әкеліп жатыр. Я работаю в стиле цифровой живописи или цифровой рисунок. Мен суретті сандық кескіндеме негізінде саламын, яғни компьютерде графикалық планшетте орындаймын. Қағазға суретті түрлі бояулармен қалай саласын, мұнда да дәл солай орындалады, бірақ компьютерде. Кейін суретті қағазға басып шығарамын. Сандық кескіндемемен жұмыс істеу маған қатты ұнайды, тапсырыстар қабылдаймын. Оның шеберханасы жұмысқа қажетті барлық құралдармен жабдықталған және барлық жұмыстарды тек өзі ғана орындайды. Подрамничка я использую, реечки определенные. Мен рамаларды ағаш ұстасы шеберханасына тапсырып беріп алдыртамын. Ағаштың бұрыштары қырлы болу керек. Қылғалам шебері әр туындыны жасап шығару үшін бірнеше күн жұмсайды. Ол туындылардың сапалы болуына аса зор мән береді. Аяулым Жолмұқанова, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі.